Қазақша маған интервью бере саласың ба? Бәрібір. Так. А қалай 15 күн өтті? 15 күн? Ақырындап 2-3 күн бастап, 2-3 күн кішкене үйрендің, қиында қалған. Жүре бер. Мхм. Не жаман, ең жаман не болды түрмеде? Ол бірінші ғой, бірінші түрме. Ең жаманы жаңағы ақпарат. Алмаған. Байланыс жоқ, хабар жоқ. Иә. Мына 21-і не болды екен деп уайымдайсың. Жатасың. Қандай 21-ші мамырды қалай өтті білмейсің. Иә. Сол тек қана аспанға қарап жатасың, басыңды қасып. Но охранниктер саған ешқандай жоқ, оларға сондай бір бұйрық берілген сияқты сөйлеспеу деген. Бізден үндемейді. Содан кейін аяғына қарта кішкене сөйлей бастады. Кішкене бұлардың өздеріне қысым бәсең деген. Ал мынау қызық түрме ғой. Әр күнде келеді ғой адамдар. Олар жаңалық алып келеді, хабар алып келеді. Олар кішкене біледі ғой, қалада қалай, елде қалай, теледидарда қалай. Олар саған ешқандай хабар бермей ме? Жоқ, жаңағы бүкіл берген заттарын тексереді түгелдей. Жоқ, ауызша. Ауызша? Ауызша айтпай ма? Ауызша ондай енді бір-екі адамнан сұрадық көбінесе жаңағы саяси, саяси проблемалармен жатқандар аз ғой. Көбісі қарапайым халықтың көбісі ондай мен жаңағы айналыспайды, білмейді. Сондықтан көбісінен біле алмайсың. Вот қара, допустим, ертең ар жылда, келі жылда басқа патриоттар түрмеде келеді ғой міндетті түрде. Пока вот Назарбаев, пока Карим Масимов отырып жатыр. Сен оларға қандай кеңес бересің? Түрмеде не ең важный сұрақ? Не істеу керек? Не к чему готовиться? Түрмеде? Егер олар бред болған жоқ, болмаса жоқ. Саспау керек. Тек қана саспау керек. Жаңағы тыныш қана өзінің уақытын өтеп шығу керек. Уақыт қалай? Ештеңеден қорықпау керек қой. Уақыт қалай жақсы өтеді? Немен? Кітаптар ғой, кітаптар. Көбінесе егер мүмкіндік болса өздерімен бірге кітап алып кетуге. Дәптер. Және дәптер, қағаз, шахматты. Шахматты ол да болады енді, бірақ жалығасың одан. Кітаптан жалықпайсың ғой. Бәрібір бір ақпарат қой. Ақпарат құралы кітап деген. Сонымен кішкене уақытты өткізуге болады. Кітаппен. Тек қана кітаппен. Вот жер туралы сен қолай білесің. Митинг керек па, жер туралы комиссия ма керек па, мораторий ол шешім ба или шешім емес па? Үкімет не істеп жатыр, оларға қысын қалай қарайсың? Енді мораторий енді белгілі бір уақытқа тоқтатты ғой. Ол да бір жағынан жақсы. Бір жағынан. Бірақ енді мына комиссия жөнде бүкіл аяққы ақпараттарымен қараған жоқпын. Бірақ енді өз бетім онша сеніңкіремеймін бұл комиссияға. Неге? Өйткені жаңағы оның ішіндегі, комиссияның ішіндегі көп адамдар жаңағы бәрібір мына жер сатылуына сатылу керек деп айтады деп мен өзім білем. Басқа шешім қабылдамайды. Нұрудандық, иә? Иә, әрине. 5-6 адам жоқ деп қарсылық туылса да ол ештеңені өзгертпейді. Шешілмейді олар, иә? Әрине. Тем более голосование большинство шешеді ғой. Ана жақта ішінде бәрі де 75 адам, по-моему. Иә, 75 адам. Оның 10-ы ғой деймін қарсы. Мен естуімше. Қалай ойлайсың, егер Мұхтар Шаханов, Мұхтар Тайжан комиссиядан шықса, олар түсіне ме, что действительно мынандай комиссия қазір ешкімге керек емес и басқа комиссия халқы керек? Мен өз бетім сенбеймін оған. Кімге сенбейсің? Сенбеймін басқа комиссия жасайтынына. Жоқ, егер мынау екі, допустим, адам шықса, допустим, ол скандал болады ғой. Комиссияда, получается, ешкім қалмайды ғой. Егер Мұхтар Шаханов кетсе, Тайжан кетсе, там оған біздің билік қарай ма? Біздің билік ондай қарамайды.
көбіміз. Бәрібір өз шешімін қабылдайды. Бұл мен менің ойымша. Ну, Бақыс Бақаев дұрыс шешті ме, ол кірмеді. Ама Ілиясұлы Мақсат ол шықты. Зауреш Баталов мен. Олар дұрыс па, или менің ойымша дұрыс, әрине дұрыс. Неге? Өйткені олардың олар легитимность береді. Егер ішінде аяғына дейін отырса, вот, легитимность сол үшін сұрақ. Мұхтар Тайжан легитимность беріп жатыр ғой. Мұхтар Тайжан Шахановпен. Егер ол кетсе, легитимность қандай қалады? Қалмайды ғой. Легитимность енді олар үшін қалатын шығар енді, бірақ халық үшін ол, олар болса да болмаса да қазіргі таңда ол легитимсіз болып тұр ғой. Халық сенбейді ғой оларға. Жарайды. Егер сен үкіметте отырса, қандай вообще шешім керек жер туралы? Жерді сатуға мүлде болмайды. Мысалы, мына ағылшындар жерде екі ие болады дейді. Жаңағы олардың заңдары бойынша екі ие. Әрдайым кез келген жеке меншік жер болса да оның екі иесі бар. Біреуі, яғни мемлекет болады. Мемлекет қадағалап отырады, жердің жағдайын, кімге ол сатылатынын барлығын қадағалап отырады. А қалған мәселелерді жаңағы өзі сатып алған адам жасай бере алады. Бір белгілі бір мөлшерде. Саған қазір бір сұрақ қоям. Жарайды, заңды, допустим, ешқандай шетелдіктерге сатуға жер болмайды. Бірақ номинальный собственник, ладно, Қазақстанның фирмасы болса, учредитель Қытай фирмада болса, ол официально ресми собственник ол болады Қазақстандық фирмасы, ашындықта Қытай фирмада болса, болады ғой. Израильде қалай істепті? Собственник болады тек қана Израиль компанияда, бірақ учредитель тек қана адамдары, жеке адамдары, фирмалары ешқандай учредитель болмайды. Ол қалай ойлайсын, мынандай Израиль сияқты заңды бізге керек па, керек емес? Не керек. Біздің айтып отырғанымыз қалай? Бүкіл скрытый продажа. Бүкіл скрытый продажасында, бүкіл жер басқа шетелдіктерге түсудің бүкіл жолдарын жою керек. Заңды жолдарын, бүкіл шұрық тесіктерін, қисық амалдарының барлығын жою керек. Сондай сол жағынан үлкен жұмыс атқару керек, бірақ ол жаңағы қазіргі таңда күшіміз аздау, бүкіл жаңағы. Ол үшін бір белгілі бір партия кіру керек. Ол мүмкін ЖСДП партиясы онымен айналысады. Білмеймін, енді бастықтармен сөйлесіп көреміз біз. Бұл жаңағы жер кодексін қарап, ішін ақтарып, қандай өзгерістер кіргізу жөнінде айтып көремін. Мүмкін олар келісіп, сондай үлкен іс атқаруға кірісетінді шығар. Ал қалай жалға туралысын қалай ойлайсың? Жалға тек Қазақстан азаматтарына болады. Әрине. Мұхтар Тайжан айтып отыр ғой, жарайды, 25 жылға керек емес, 5 жылға болады. Шетелдіктерге? Иә. Қысқа уақытқа дейді. Болады. Қалай білесің? Қысқа уақытқа. Менің ойымша болмайды. Біздің қазіргі коррупцияға белшеден батқан жүйеде ондай мәселелерді көтеруге болмайды деп ойлаймын өзіме. Өйткені өзіміз көріп жатырмыз ғана жаңағы паспорттың нұсқалары сатылғаны бойынша бір істер болды. Жаңағы Гонконгқа кетіп бара жатқан 300 паспорт ұсталды. Ондай азаматтар толып да жүрген шығар, мысалы. Ол шетелдіктер бойынша ғой. Вот, допустим, қара. Мен бір прокурормен сөйлестім, ол маған айтып отыр. Жарайды, ладно, мейлі, шетелдіктер собственник бола берсін. Бірақ саған кім айтты, что қытайлықтар көп адамдар келеді мына жаққа?
біздерге миграционный законодательство бар ғой, біздің прокурорлар, МВД, үкімет ешқандай рұқсат бермейді, чтобы көп адамдар Қытайдан ба, Өзбекстан ба, чтобы миллион мен адамдар Қазақстанға келді. Қорықпандыр. Бірақ мен отыр, біздерге коррупция бар ғой. Егер собственник Қытай компания болса, ол былай ма алып келеді. Мың ба, миллион ба адамдар. Сен қалай ойлайсың сол? Мен келсем сенімен. Мен жаңа да айтып кеттім ғой. Әзірше коррупцияға батқан жүйе болып тұрған кезде ондай бұл мәселелерді қоя салу керек. Артқы шепке. Ол дұрыс мемлекет құрылғанда оларды мүмкін көтереміз оны. Ал қазіргі таңда не шетелдіктер мүлдем жақындатпау керек. Жарайды. Қалай бізге ауыл көтеру керек? Ауылды? Енді ол қиын сұрақ. Ауылды көтеру, құртуын құртып алдық. Енді көтеру қаржылық көмек жасау керек әрине. Ол қаржылық көмектер жасалынып жатыр дейді. Назарбаев айтып отыр ғой, бізге 25 жыл кетті. Өзі қазақтар мынау ауыл көтермейді, бізге шетелдіктің көмек керек дейді. Өзінің қолымен қазақтар көтере алмайды ауыл. Қалай көтере алмайды? Жұмыс істейін деп жүрген қазақтар өте көп. Ауылда істейміз, осы қаладан барып істейміз дегендер өте көп. Бірақ оларға қаржы берілмейді. Берілген қаржы болса, ол ештеңеге жетпейді. Осы проблема. Ол берілген болатын болса да... Бақшан! Жаңағы коррупцияға ұшырап, жаңағы азғантай ғана бөлігі қалады. Берілгеннен бұрын.